Еуро аймақтағы өндіріс көлемі өткен айда азды болса ұлғайды. Оған компаниялардың тауар бағаларын төмендетуі себеп. Десе де бұл жайт өндіріс қарқыны мен экономикалық өсімге оң әсерін тигізер емес. Еуроның уақыт өте әлсіреп жатқанына қарамастан шетелдік тапсырыс көлемі де арта қойған жоқ. Тақырыпты Қарагөз Тұрмағанбетқызы сабақтайды. Жыл басындағы еуро аймақтың өндіріс саласы көңіл көншітпеді. Қаңтар айына жасалған қорытындыларға сүйенсек, фабрикалардың өндіріс көлемі өскен. Есесіне бұл ретте жалпы өсім оң нәтиже бере қойған жоқ. Айтарлықтай даму қарқыны байқалмады дейді сарапшылар. Бір қалыпты өсім жоқ. Ең басты мәселе сол. Ақша нарығын құру үшін жасалған монетарлы саясатта өз жемісін берер емес. Себебі сұраныстан гөрі ұсыныс анағұрлым көп. Соң кезде тіпті Германияның өзінде өндіріс өсімінің баяулаған байқап отырмыз. Еуроодақтағы экономикасы ең мықты ел Германиядағы өндіріс жағдайына жұмыссыздық деңгейінің аз да болса өсуі кері әсерін тигізіп отыр. Оған қоса неміс жерінен экспортталған тауарлардың да саны азайған. Францияның экспорт көлемі 9 ай бойы төмендеп жатыр. Қаңтардың соңында осы тоқырап тұрған өндіріс саласы мен экономикалық өсімге жаңа дем беру үшін Еуропа орталық банкі құнды қағаздарды сатып алу жөнінде бағдарлама қабылдаған болатын. Бірақ оның аймақтағы жағдайдың оңалуына септігін тигізері күмәнді дейді Форекс нарығының сарапшысы. Меніңше бағдарламаны ертерек қабылдау керек еді. Өйткені облигациялар оған дейін құнын жоғалтып үлгерді. Енді сарапшылар ақпан айындағы өндіріс көрсеткіштерін асыға күтуде. Жоғарыда аталған жобаның да қаншалықты тиімді екені алдағы айда белгілі болмақ. Қарагөз Тұрмағанбетқызы, Әсет Толыбаев.